Эльмедиа негізін қалаушы журналист Гүлжан Ерғалиева соттасып жатқан әріптесіне бітімгершілік келісімге келуді ұсынды. Журналист Данияр Әділбеков наурыз айынан бері Астана қаласының тергеу изоляторында отыр. Ол бұрын анонимді деп есептелген Дикая Орда телеграм арнасында көрінеу жалған ақпарат таратқан деп айыпталуда. Даудың басы журналист Данияр Әділбековтің Ерғалиева Бишімбаевтың абыройын ақтаған үшін ақшалды деген жазбасынан басталды. Журналистің Бишімбаевтың бұлбұлы деп аталатын әлеуметтік желідегі жазбасында әйелін өлтірді деген экс-министрдің әкесі Қуандық Бишімбаев Қазақстан халықтық партиясының төрағасы Ермұхамед Ертісбаевқа 100 миллион теңге бергенін айтады. Ақша Бишімбаевтың абыройын ақтайтын медиа науқанға жұмсалды. Ел медиа компаниясының негізін қалаушы Гүлжан Ерғалиева Бишімбаевтың адвокаттарымен болған сұхбаты үшін 10 миллион теңге және сотты YouTube-та одан әрі жариялаған үшін 5 миллион теңге алды деп жазады Данияр Әділбеков. Өз кезегінде журналист Гүлжан Ерғалиева абыройыма кір келтірді деп мақаланың авторын сотқа берген еді. Нет, она же конкретно сумму не называла же. Ол нақты соманы айтқан жоқ. Бұл мәселе Әділбековтің адвокаттарымен талқыланады. Шығын мұнда Эльмедиа YouTube арнасының қаралымы азайып қалды. Сондай-ақ оның абыройына кір келтірді. Осы жағдайдан кейін Ерғалиева да стресс болып ем алуына тура келді. Осы материалдық шығын ретінде есептеледі. Сондай-ақ автор тағы бір орыс тіліндегі жазбасында Бишімбаевский, Шавки, Забилис, Панорам және Бишімбаевтың қорғаушыларына кәсіби ортада қол бермейтін болды деп тақырыбын жалғастырды. Бұл сөзде Ерғалиеваның намысына тиеді, бірақ оның ең басты реніші оны сатылған деп атағаны. Алайда мақала авторының адвокаттары арызданушылардың Даниярдың жазбаларында жалған мәліметтер бар деген сөздерінен басқа бұл қылмыстық істе өзге дәлелдері жоқ дейді. Основная претензия, да, такая. То есть единственное. Негізінде Әділбеков кімнің қанша алғанын айтып жазғаны үшін кінәлі болып отыр. Ол соманы Әділбековтен басқалар да айтты ғой. Ерғалиева өз айтқандай 50-ден 500 мың доллар алды деп жазған. Ерғалиеваның айтуынша Әділбековтің жазбаларынан соң оның Эльмедиа YouTube арнасы аудиториясының бір бөлігін жоғалтқан, ал өзі психологиялық қысымға ұшыраған. Гүлжан Ерғалиева Даниярға маған жала жапқан мойындатамын. Ол кешірім сұрап, өз кінәсін мойындаса және барлық сот шығындарын өтесе кешірем деп отыр. Егер автор Ерғалиеваның талаптарымен келісіп, бітімгершілік келісімге барса, сот процесін аяқтауға болар еді. Алайда айыпталып отырған Әділбековтің адвокаттары тайм-аут алуды жөн санады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан.